Судың да сұрау бар. Бүгін Елордада шекаралық сулар туралы конвенция тараптары кеңесінің 8-ші сессиясы өтіп жатыр. Ауыл шаруашылығы министрлігі мұрындық болған шараға әлемнің 100-ге жуық елінен 500-ге тарта мейман келді. Дәл қазір келелі жиыннан менің әріптесім Мирлан Алтынбек бізбен байланысқа шыққалы тұр. Мирлан, қайырлы күн. Жиын барысында қандай мәселелер талқыланбақ? Мирлан? Арма қадірлі көрермен, рахмет. Студия, су қоры шектеулі және оның тапшылығы кез келген елдің тұрақты дамуына тежеу болып отыр. Өзіңіз айтпақшы, судың да сұрауы бар деген қазақ даналығы әлемдегі мұхит теңіздердің және де өзен көлдердің жалпы су қорларының адам өміріндегі маңыздылығын айғақтаса керек. Қазақстан осы орайда конвенция шеңберінде құқықтық, экономикалық, экологиялық және де технологиялық мүмкіндіктерді негізге алады. Жалпы Азия құрлығында тұңғыш рет өткізіп жатқан жиынға жиналған қауымда осы ауызсу тапшылығы мәселесін тақырыпқа арқау қылып отыр. Жалпы енді шараны бейне жолдау арқылы құттықтау сөзімен ашқан мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев қатысушыларға осы сессияның маңыздылығы туралы айтты. Елбасы сондай-ақ жалпыға бірдей күн тәртібінде тұрған проблемаларға және оны шешу жолдарына тоқталды. Мәселен, халықты және халыққа қызмет көрсететін әлеуметтік экономикалық салаларда сумен қамту, тың технологиялар енгізу, инвестиция тарту, су қорларын зиянды қалдықтардан тазарту және білікті мамандарды даярлау сынды тапсырмаларды тізбектеді. Жалпы әлемдегі 260 шекара аралық су бассейні бар, оның жер шарын жартысын құрайды, оның 40%-інде адамдар өмір сүреді. Бүгінгі басқосуға байланысты сарапшылар да өз пікірлерін білдірді, тыңдап көрейік. Жоғары жақта мынау Өзбекстан жақ суармас жерлер, ол жерде біздің екі есе артық. Халқы қазір 30 миллионда қалды. Ол жерде қазір егін егіп жатқанда қазір технология әртүрлі жаңағы удобрение несі бар, судың сапасы туралы бізде ақпарат жоқ. Экологиялық мәселе міндетті түрде көтерілді. Ол мына Өзбекстан Сырдария бойынша, Шу Талас бойынша болсын, Іле Ертіс өзені бойынша, біздің Қытай жағында қазір батыс Қытай жағы Ертіс жоғары Ертіс жағында мұнай өндіріліп не болады, ол мәселелер міндетті түрде көтерілді. Сондай-ақ ресми делегация құрамында алшақын шет мемлекеттердің министрлік және агенттік басшылары бар. Біріккен ұлттар ұйымы хатшысының орынбасары, Еуропалық экономикалық комиссияның атқарушы хатшысы Ольга Альгаирова баяндама оқып, ұйымның бас хатшысы Антонио Гутерриштің атынан құттықтау сөзін жолдады. Жалпы баяндама оқыған спикерлердің барлығы дерлік су мәселесін шешудегі өзара ынтымақтастықты айналып өтпеу керектігін айтты. Жалпы мәселені шешу үшін жұдырықша жұмылу керек. Осы орайда шараға ұйытқы болған ведомство өкілдері өздерінің пікірін білдіріп жатыр. Бұл бізге не береді? Әрине, біріншіден біз осы мынау Орта Азия біздің мынау региондық өңірлік өзіміздің жоспарларымызды алға соны алып жүруге өзінің ықпалын тигізеді. Екіншіден біз бүгін глобалдық үлкен деңгейде біз Қазақстан осы су трансшекаралық мәселесі бойынша басқа мемлекеттермен тығыз қарым-қатынасымызды дамытуға мүмкіндік береді. Жалпы бүгіннен бастап Қазақстан аталған конвенцияға 3 жыл төрағалық етеді. Осы мақсатта жоғары деңгейде бірқатар форумдарда өткізілді. Мәселен, жуырда Түркменстан елінде Орталық Азия елдерінің басшылары бас қосып, Арал теңізі мәселесін ортаға салды. Айта кетейін, шара 2 күнге жалғасады. Оның барысында 2019-2021 жылдарға арналған стратегия мен бағдарлама қабылданады деп жоспарланып отыр. Еске сала кетейін, шекара аралық сулар туралы конвенция 1996 жылы қабылданды және оған Біріккен Ұлттар ұйымына мүше елдер қатысалады. Әзірше мендегі бар ақпарат осы. Студия. Рахмет, алқалы жиыннан ақпарат таратқан әріптесім Мирлан Алтынбек.